Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарына шолу жасайық. Теміртау қаласында бүлдіршіндер арасында сіреспе дерті ушығуы мүмкін. Себебі жыл басынан бері балалар аталмыш ауруға қарсы вакцина алмаған. Қаламызда алғаш рет веналық бал өтті. Бұл кеш облысымыздың үздік мектеп бітірушілеріне арналды. Облыстық сотта алқа билер судьяға қарсы шықты. 12 адам құқық қорғаушылардың ісін жоққа шығаруда. Он заходил и говорил, что парень виновен, хотя мы еще не слышали, да, там не познакомились до конца с делом. Елді алаңдатқан өзекті мәселеден бастайық. Шетелдіктерге жер жалға берілмейді. Мәжіліс депутаттары жерді сату мен жалға беруді тоқтататын заң жобасын екінші оқылымда қабылдады. Осыған сәйкес, ағымдағы жылдың 31 желтоқсанына дейін Қазақстан Республикасының жер кодексіне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңның және жер кодексінің бірқатар нормалары тоқтатылды. Жер қатынастары саласында шыққан мәселелерге байланысты президенттің 2016 жылдың 6 мамырындағы жарлығы бойынша жер кодексінің кейбір нормаларына мораторий енгізілген болатын. Бірінші оқылымда мақұлданған заң жобасы бүгін екінші оқылымда талқыланды. Заң жобасын талқылау барысында депутаттар тарапынан жер қатынастарын реттеуге бағытталған басқа да бірқатар ұсыныстар келіп түскен. Соның ішінде ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді пайдалану мәселелері де бар. Алайда оны бастама жасаған депутаттар кейіннен өздері алып тастады. Теміртау қаласында бүлдіршіндер арасында сіреспе дерті ушығуы мүмкін. Себебі жыл басынан бері балалар аталмыш ауруға қарсы вакцина алмаған. Дәрігерлер болса, қолымыздан келер амал жоқ деп шарасыз отыр. Сөздерінше, тендерге байланысты келісім шарттың кеш жасалғандығынан вакцина тек 2 айдан кейін келеді екен. Балаларының денсаулығына алаңдаған ата-аналар көк жөтел мен сіреспеге қарсы екпені ақпан айынан бастап алмағандарын айтады. Өйткені 1,5-2 жас аралығында жасалатын екпе жергілікті емханаларда атымен жоқ. Дегбірі қашқан тұрғындар вакцинаның кешуілдеп жатқаны денсаулық сақтау министрлігінің салғырттығынан деп отыр. Баланың денсаулығын қорққаны үшін, может, соның последствия бір нәрсе болады шығар, несіне денсаулығына зиян келтіргені ма деп. Өзім сол неврология бойынша ауырмағанмен басқа тегім жоқ. Я думаю, что должны быть прививки все, которые были вот раньше. Это же для этого и существует Министерство здравоохранения, которое должно выделять, я думаю, как-то какие-то решать эти проблемы, а не сама же поликлиника. Ал қалалық емханада тіркеуде тұрған 15 мың баланың көбіне АКДС екпенін егілмегенін дәрігерлер де мойындайды. Бірақ осы себепті сіреспе ауруына шалдыққан балалар әзірге анықталмаған. Біздің поликлиникада вакциналар бітіп қалды да, мартта тендер өтті, енді августта аламадық, бірсе августта біз вакциналы ала аламыз. Қарағанды ғана емес, еліміздегі барлық облыстардың вакцинасы қалуы тендердің кеш өткізілуінен екен. Дәрілерді сатып жеткізумен айналысатын компания өкілдері доллар бағамының шарықтауынан қажетті препараттарды сатып ала алмағандықтарын айтып ақталды. И в начале этого года мы трижды проводили тендер. Тендерді 3 мәрте өткізуге тура келді. Бағалардың өсуінен бір мәмілеге келе алмай, келіссөздерді қайта жүргіздік. Ақыры Sanofi Poster компаниясымен келісімге келіп, шілде айынан бастап дәрілерді жеткіземіз. Теміртаулық дәрігерлер екпенің тамыздың 28-ден бастап жасалатынын айтады. Оған дейін ақ халаттылар балалардың сіреспе мен өзге ауруларға шалдығуына еш қауіп жоқ деп отыр. Ағзалары да әлсіремейді. Мамандар мұндай вакциналарды 3-4 айға кешіктіріп жасай беруге болады дейді. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда алғаш рет веналық бал өтті. Бұл кеш облысымыздың үздік мектеп бітірушілеріне арналды. Шараға жалпы саны 200-ге жуық түлек қатысты. Биылғы көрсеткіш бойынша ұлттық бірыңғай тестілеуден аймақтық орташа ұпай республикалық межеден де асып түскен. Алтын белгі иегерлерінің саны да көбейген. Бүгінгі шараға арқа елінің ақылы көркіне сай арулары мен 8 қырлы бір сырлы жігіттері жиналған. Олар алтын белгі иегерлері, халықаралық республикалық олимпиадалар және спорттық ойындар жүлдегерлері. Бал қатысушылары бұл жетістіктерден соң өздерін жарқын болашақ күтетініне сенеді. Келешек мамандықтарын да таңдап қойған. Өз мақсаттарына қарай айқын қадам басып жатқандарын айтады. Болашағымызда еліміздің өркендеуіне зор үлесімізді қосамыз деп сенемін. Ата-анамның, ұстаздарымның үмітін ақтағаныма өте қуаныштымын. Және алда осы елімізді көркейту үшін өз үлесімді қосуға
сенім білдіремін. Мақсатым осы Қарағанды Кармутуға түсіп, политехқа инженер мамандығын таңдап, Қазақстанның дамуына үлес қосам деген ойдамын. Қарағанды облысы бойынша биыл жалпы 121 түлек алтын белгі иегері атанып отыр. Кеншілер шаһарына аймақ үздіктері бірнеше күн бұрын келген. Форум бағдарламасы бойынша қаламыздағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушыларымен, Шапағат, Құлыншақ балалар үйі тәрбиеленушілерімен кездесулер өткен. Сонымен қатар психолог мамандардың қатысуымен арнайы тренингтер де болған. Бас аяғы 4 күнге созылған шараның соңғы күні веналық балға ұласты. Мен ойлаймын, мына біздің түлектерімізге осындай ретте өткізілетін осы шара өте ұнап қалды деп. Болашақта да осы мына дәстүрлі түрге айналатын болса, онда меніңше тағы бір жақсы дәстүр біздің елімізге, біздің Қарағанды жерінде енеді деп күтудеміз. Түлектерге арналған мерекелік іс-шара барысында алтын белгіні еншілегендерден бөлек шығармашылық олимпиада жеңімпаздары жас дара медалі және арнайы сертификаттармен марапатталып, әкімдіктің сыйлығына ие болды. Сымбат Санатқызы, Төлеген Рашидов, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзілістен кейін жалғастырамыз, біздің арнамен бірге болыңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Облыста азық-түлік бағасы қымбаттаған, ал жергілікті жеміс, жидек пен көкөніс өнімдері халық сұранысын толықтай қанағаттандырмайды. Тұтыну тауарлары мен ақылы қызметтердің де бағасы 5%-ға көтерілген. Бұл туралы облыстық әкімшілікте өткен жиында қаржы және экономика басқармасының басшысы Ольга Чернявская мәлімдеді. Алқалы отырыстың басты мәселесі баға жайына арналды. Ағымдағы жылы үкімет 6-8%-ға дейінгі аралықта инфляция деңгейін орнатты. Азық-түлік тауарлары 4.8%-ға, тұтынушылық тауарлар 4.2%-ға, тарифтер мен ақылы қызметтер 4%-ға өскендіктен, биылғы жылдың мамыр айында тұтыну индексінің бағасы 104.3%-ды құрап отыр. Тұтыну индексі бағасы бойынша соңғы 5 ай ішінде аймағымыз республика бойынша азық-түлік тауарларынан 12-ші орында, тұтыну тауарларынан 11-ші орында, ақылы қызметтер бойынша 7-ші орында тұр. Талдау қорытындысы көрсеткендей, инфляция деңгейінің өсуі негізінен тұтыну тауарларының артуына байланысты. Әсіресе ақшалай тұтыну шығындарының 40% азық-түлік саласын қамтиды. Тұтыну тауарлары 26.2%, ақылы қызметтерге кететін шығын бар болғаны 20.9%. Азық-түлік тауарлары бойынша баға өсімі республикалық орташа көрсеткіштен де асып түскен. Нан, сүт, кондитер өнімдері мен жемістер, көкөністер бағасы әдеттегіге қарағанда шырқап кеткен. Статистика мәліметтеріне жүгінсек, мамыр айында аталмыш тауарлардың барлығы да бірден 26%-ға қымбаттаған. Оның ішінде пияз 25.9%-ға, қызылша 16.7%-ға, сәбіз 13.4%-ға, картоп 7.8%-ға өскен. Алайда ағымдағы жылы ауыл шаруашылық басқармасы мен Green Technology жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жылыжайлар және тапар жылыжайлары мекемесі арасындағы қол қойылған меморандум әлеуметтік павильондар мен ірі супермаркеттердегі базардағы баға саясатын бағындыра алмай отыр. Келесі жолы ақпарат берер кезде кімнің қай жерде қандай қате жібергенін толықтай айтыңыз. Кім істі соңына дейін жеткізбеді, жасырмаңыз. Жұмысты бақылауына шығарып алғандар жазасыз қаламыз деп ойламасын. Бұл күндері тұрғындар көкөніс пен жеміс-жидек жетіспеушілігінен сырттан әкелінетін тауарларға тәуелді болып отыр. Соның салдарынан баға да жоғары. Бұл жолы азық-түлік бағасының қымбаттауын статистика департаментінің жетекшісі де жоққа шығармады. Бағаның көтерілуі байқалған, бұл алдыңғы өткен айларда болған. Ал қазір сізге қазіргі жағдайды баяндайтын болсам, онда дәрі-дәрмек арзандаған. Жиында сондай-ақ өңірлердегі қымбатшылық та сөз болды. Кей аудандарда тауар бағасы облыс орталығындағы баға көрсеткішінен де асып кеткен. Облыс әкімі қол астындағы қызметкерлерін қатты аңсынға алды.
Жезқазған қаласы бойынша 8 тауардың бағасы 43% көтерілген. Қаражал қаласында 10 тауардың құны 43% бірден артқан, ал Приозерск қаласында бірнеше тауар бағасының құны 85% дейін жоғарылаған. Әкімдер бұны біле ме, әлде естісе де естімегендей болып отыр ма? Ана қызылордалықтарға қараңыздар. Ешқандай да бидай өңдейтін зауыттары жоқ, бірақ ұн бағасы бізге қарағанда екі есе арзан. Ал бізде ше, керісінше, бидай да бар, ұн да бар, зауыт та бар. Мен осындай қиын кезеңде бағаны өсірмей ұстап тұрғандар үшін қызылордалық әріптестерімнің алдында басын дегім келеді. Өткен жылы және жыл басынан бері аудандар мен қалаларда 237 ауыл шаруашылық жәрмеңкесі ұйымдастырылған. 1 миллиардқа жуық теңгенің өнімі іске асырылған. Бүгінгі күнде азық-түлік тауар бағасы базардағыға қарағанда әлде қайда төмен. 43 әлеуметтік дүкендер желісі жұмыс істейді. Бірақ белең алған қымбатшылық бой берер емес. Меруерт Балкиева, Олжас Қаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев қаламыздағы құрылыс нысандарын аралады. Жұмыс барысында көп функциялы Жания 2 тұрғын үй кешені мен панель орталық ықшамауданындағы атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Көп функциялы Жания 2 тұрғын үй кешенінің құрылысы аяқталуға жақын. Биыл 90 айында тұрғын үй кешеніндегі 205 пәтер қолданысқа беріліп, былтырғыдан 1,5 есеге арта түспек. Ал панель орталық ықшамауданда 2013 жылы басталған үш үй 2017 жылы дайын болады. Бұл үйлерге мемлекет қаржысынан бір теңге де жұмсалмаған. Оны тұрғызуға жекеменшік компаниялар инвестиция салған. Ошибки предыдущих там 5-6-7 лет. Біз 5-6 жылғы құрылыс жүргізген тәжірибемізде тиісті қателіктерімізді түсіндік. Ресей, Белоруссияның мамандарынан да үйрендік. Енді осы тұрғын үй кешені арқылы болашақта мақтан аламыз деп ойлаймын. Соңғы 3 жылда 1000-нің айналасында отбасы баспаналы болды. Атап айтқанда 2013 жылы 675, 2014 жылы 277, 2015 жылы 133 пәтер көпшілікке пайдалануға берілді. Ал бүгінде Қарағанды қаласында 13400-дей адам тұрғын үй кезегінде тұр. 2017 жылы 1128 пәтердің кілті тұрғындарға табысталуы тиіс. Бұл жағдай кейінгі жылдарға қарағанда 10 есе жоғарылаған. Асылбек Дүйсебаев қалалық әкімдікке құрылыс жұмыстарын сапалы түрде ертерек аяқтауды тапсырды. Вы уже один раз брали на себя взять, но вы их не выполнили. Привлекаем средства, чтобы, получается, завершить. Все разбираться надо и то, что люди закончили в 17-м. Қарағанды еліміздегі өндірісті орталық инженерлік құрылыс компанияларда жетерлік. Алайда тәуелсіздік алғалы қаншама жыл өтсе де жергілікті тұрғындардың көпшілігі бір баспанаға жете алмай келеді. Жаңабек Нарев, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде облыстық сотта шу шықты. Сот барысында алқа билерге кәмелеттік жасқа толмаған қызды зорлау ісі бойынша шешім шығарарда қысым жасалған. Құқық қорғаушылар бұл жабылған жала деп отыр. Олар дау тудырған мәселені түсіндіру үшін брифинг өткізді. Сөздерінше ешқандай қысым жасалмаған, заңда бұзылған жоқ. Алқа билермен кеңесіп, заңды түрде келісілген. Брифинг барысында басқа да қылмыстық істер қаралды. Он заходит и сразу говорит, что давайте отвечать на вопросы. Вот отвечаете на первые три вопроса положительно, что он виновен. И я ему говорю, дам 2 года, и мы разойдемся. Алқа билердің мүшесі Ирина Абердерфердің пікірінше, 17 жастағы бозбаланың қылмыстығы ісі бойынша 13 жастағы туысқан қарындасының да кінәсі болған. Жасөспірімнің тағдырын облыстық сот алқа билерді көндіріп, жасырын түрде шешкісі келген. Жеткіншектің қылмысы дәлелденсе, 15 жылға кесілуі тиіс. Алайда қылмысы дәлелденбей түсініксіз 2 жылға ауса салған. Алқа билер судьяның түйінді түйткілді әділ шешетініне күмәнді. Құқық қорғаушылар басында дауыс бересіздер десе, артынан алқа билер таратып жіберген. Біз қажет тігіне орай жауап бердік. Соңғы мерзімде кім дауыс берді, берген жоқ. Оның ешқайсысын санаған жоқ. 40 минут жоғалып кетті. Біздің дауысымызды мүлдем ескерген жоқ. Иринаның сөзін басқа әріптестер де қолдап отыр. Бәрі бір ауыздан жасөспірімнің кінәсі жоқ деп ақтауда. Кәмелетке толмаған жастар денсау қыз баланы дүниеге әкелген. Ал қабилер ол жағдайға ешкім мәжбүрлемей, жастардың өз еріктерімен барғандығын айтады. Егер бізді таңдады ма, біздің пікірімізбен санасу керек еді. Кім нені қалайды, солай шешім шығаруға болмайды ғой. Біз сол үшін шағымданамыз. Татьяна Таюрская айыпталушы жігіттің отбасының досы.
Оның айтуынша 15 жылға жаза кесу орынсыз. Әрине, отбасылық өзара келіспеушілік болды. Туысқандар да өзара келіскен, бірақ бойжеткеннің әжесі зорлады деп көнбей отыр. Мұнда биліктің бәрі әжесінің қолында. Әжесі зорлады деп айтса, солай болады. Жігіттің жақындары татуласқысы келеді, бірақ қыздың әжесі қарсы. Ал қабилер сотқа ешкімнің күш көрсетпеген түсіндірген, дегенмен ешқандай дауысқа салынбай, сот өзі шешім шығарғысы келеді. Бұл заңға қайшы болып саналады. Согласно статье 647 уголовного процесса. Алқа билері заңды бұзды. Дауыс беру барысында тыныштық сақталу керек. Әркім өзі жеке шешім қабылдауы тиіс. Ал олар өз пікірлерін білдіре бастады. Сөйтіп соттың процедурасы бұзылды. Әзірге бұл істің толық шешімі белгісіз. Судья шағымданушылардың пікірлері тағы қаралатын жеткізді. Брифингте жезқазғандық полицей Төлеген Егібековтің де ісі жария болды. Судья Еркеш Маукеннің айтуынша, полицей жұдырық ала жүгірмей, самбо әдісімен-ақ мас жүргізушінің бетін қайтаруға болар еді. Ал оқушы мүгедек қызды ұрып, жұмыстан шыққан балқаштық мұғалім өз ұжымына қайта оралды. Себебі ол педагог денсаулығына байланысты демалыста жүргенде басшылар сыртынан жазалап мектептен шығарып жіберген. Мұғалімнің соты алдағы уақытта жалғаспақ. Жаңабек Нарф, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде қалыптасқан діни ахуалдың күрделілігіне жастардың діни сауатсыздығы себеп. Кез келген теріс пиғылды ағым өкілдері азаматтық пікірі қалыптаспаған жастарды жағалайтын көрінеді. Діни экстремизмнің алдын алу мен тілдік біртұтастықты сақтап қалуға арналған жиынға қатысқан ғалымдар осындай тоқтамға келіп отыр. Өткізілген шара қаламыздағы жоғарғы оқу орындарының оқытушылары мен теолог мамандарының қатысуымен өтті. Жиынға қатысушы Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің оқу әдістемелік жұмыс бойынша проректоры бүгінде жастардың жан-жақты болуына барлық жағдай жасалғанын айтады. Тіпті өте көп дүние берілген деп есептейді. Оның айтуынша әлемдік ақпаратқа, соның ішінде теріс ақпараттың жастардың санасына тез жетуіне, жастардағы еліктеушіліктің басым болуы мен тез шешім қабылдауы себеп. Құр әңгіме мен бос жүріске уақыты жоқ жастар жатағымның жетегінде кетпейді дейді. Түрлі теріс ағымдағы топтар өздерінің идеологияларын жастардың санасына сіңіру үшін түрлі әрекеттер жасап жатыр. Осындай топтарға жастардың көп алдануы мені ғана емес, бүкіл қоғамды толғандыруға жет. Жастар бойында күш жігерді түрлі жаманшылыққа жұмсамай, елдің ертеңі үшін еңбек етуі керек. Фарида Фаттаққызы жастар теріс ағымның идеологиясына еріп кетпеу үшін мемлекеттің басты идеологиясы мықты болу керек деп есептейді. Болашақ академиясының ұстазы алдымызда отырған жастардың ұлттық сана сезімін оятып, оларды толеранттылық пен ынтымақтастыққа шақырамыз дейді. Осындай жастар арасында тәрбие беру, бүгінгі мемлекетіміздің саясатын, оның идеологиясын жастарымызға дұрыс түсіндіру, дер кезінде түсіндіру, осы бүгінгі міне жуырда болып өткен теракті деп атырмыз, осындай экстремизм, әртүрлі діндік жолдарға түсу, оның негізгі мағынасын білмеу, еліктеу сияқты кейбір өрескел мінездерден сақтандыру үшін біз жастармен жұмыс істеп жатырмыз. Жиында сонымен қатар мұндай шаралардың жоғарғы оқу орындарының қабырғасында ғана емес, өндірістік мекемелерде де өткізілсе деген ұсыныстар айтылды. Елдегі болып жатқан оқиғаларға байланысты ғалымдар ғана емес, әрбір жан діни сауатты болуы тиіс дейді мамандар. Асыл Қайырқызы, Жақсылық Нұртаев, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыздың соңында Гиппократ емханасы дәстүрге сай ашық есік күнін өткізуде. Бұл жолы қаламыздың 40-қа жуық кішкентай тұрғындары тегін ем қабылдап, дәрігердің кеңесін алуға мүмкіндік туды. Клиника мамандары ата-аналарға қажет кеңестер беріп, бала күтіміне қатысты тегін ем-домдар жасады. Толығырақ келесі бейне материалда. Бүгін Гиппократ қалыпқа келтіріп емдеу және медициналық оқшаулау орталығы жылдағы дәстүрінен жаңылмай ашық есік күнін өткізді. Аталмыш шара әртүрлі бағытта ай сайын тұрақты түрде жүргізіліп келеді. Бұл жолы ашық есік күнінде балалар дәрігері қабылдады. Емханаға келушілердің барлығы да бала денсаулығына қатысты өзге де маңызды кеңестер алып, ем-домды тегін қабылдау мүмкіндігіне ие болды. Ашық есік күнін өткізудегі басты мақсатымыз осындай қиын кезеңде дәрігердің тегін қабылдауында болып, ата-аналар өздері мазалап жүрген жайттарға жауап алсын дедік. Сондай ақ ашық есік күнінде ата-аналар 15 қыркүйектен бастап 15 қараша аралығына дейін өз балаларын емханаға келіп тіркей алатындықтары туралы ақпараттарға қанықты. Бүгінгі күні Гиппократ емханасында түрлі жастағы 4000-ға жуық балалар тіркеліп үлгерген. Олардың барлығы да тегін ем қабылдайды. Мұндағы мамандардың айтуынша жазғы уақытта балалардың ем алуына ерекше жағдай жасалған.
мы в свою очередь предлагаем для... Біз өз кезегімізде жазғы маусымда балаларын демалыс лагеріне жіберуге мүмкіндіктері жоқ ата-аналарға емдеу сауықтыру курсын өтуді ұсынамыз. 10 күн бойы бұл жерде балалар арнайы жасалған тұзды шахтада теңіз ауасымен дем ала алады. Оларға оттегі коктейлі беріледі. Күнде таңертең сауықтыру гимнастикасы жасалады. Осы уақыт аралығында бала өзін керемет сезінетін болады. Зарина Салахова Гиппократ емханасына тұрақты түрде келеді. Кішкентай 9 айлық нәрестесіне қажетті емдомды тегін алады. Тіпті биылғы жылдан бастап емханаға тіркелген. Қазір бүлдіршінге қажетті процедураны өту кезінде ешқандай да кезек күтушілік, уақыт жоғалту деген ұғым жоқ дейді қала тұрғыны. Дәрігерлердің көрсеткен қызметіне дән риза. Сейчас получаем лечение. Қазір физиотерапия бойынша ем қабылдап жатырмыз. Бұған дейін массаж жасады. Барлық процедуралар бізге тегін. Себебі біз бұл емханада тіркелгенбіз. Дәрігерлердің келуші пациенттерге деген қатынасы ерекше керемет. Сондай сыпайы. Ең бастысы ғимараттар әр қашанда жарық, кең, таза. Мұнда тіпті балаларға арналған ойыншықтар да бар. Бүгін ашық есік күнінде 40-қа жуық бала педиатр дәрігердің қабылдауында болды. Келушілердің барлығы да емханада көрсетілетін қызметтер көңілімізден шығады дейді. Негізінен дене температурасының көтерілуі, жүрек айну, іш өту, аллергия секілді аурулар жазғы маусыммен бірге келеді. Мұндай келеңсіз жағдайларға ұшырамас үшін мамандар ата-аналарға балаға берілетін тамаққа барынша абай болуларын ескертеді. Много сейчас пошло ягод. Қазір жан жақтан келіп жатқан жеміс жидектер, көкеністер көп. Олардың барлығын бірдей сатып ала берудің қажеті жоқ. Одан да өз өнімдеріміздің пісу науқанын күте тұрған жөн. Себебі аурудың барлығы да сапасыз азық-түліктен болатын жағдайлар жиі кездеседі. Егер де балаңыздың денсаулығына алаңдаушылық танытсаңыз, онда барынша абай болғандарыңыз жөн. Айта кету керек, Гиппократ емханасындағы дәрігерлер қабылдауына жазылам деушілер алдын ала қоңырау соғып, уақыт белгілей алады. Қосымша ақпарат пен ашық есік күндерінің кестесі клиниканың сайтында жарияланған. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының ретіміне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.